Армысыздар, ұлт өміріндегі өзекті мәселелер мен толғақты түйіндерді тіліне тиек ететін көкейтесті каналының оқырмандары. Биыл ақпан айынан бастап шетелден келетін қандастардың Қазақстан азаматтығын алуы, Қазақстанда тұрақты тұруы үлкен қиындыққа ұшырады. Бұған бастысы 3-4 министрліктің бірігіп жасаған пилоттық жобасы себеп болды. Жалпы қазір ақпан айынан міне мамыр айының ортасына дейін шетелден келген қандастарымыздың көбі қазақ тілі тест емтиханнан өте алмай, сауалнаманың кедергісінен өте алмай, және басқа түрлі қиыншылықтарға жолығуда. Біз бұл мәселелерді аңыс етіп, Ішкі істер министрлігіне, үкімет басшысына дейін хат жаздық. Бірақ олардан қандастардың Қазақстанға оралуы осы пилоттық жоба жүзеге асырылады деген мазмұндағы жауап болған еді. Әрине, осы пилоттық жобадағы кейбір тұстары біздің бұдан бұрын жасалған көші-қонға қатысты немесе азаматтыққа қатысты заңдарды белден басып кеткенінде айтқан болатынбыз. Бүгін осы мәселені көштің жанашыры, көш мәселесін ұдайы көтеріп жүрген қоғам белсендісі Ауыт Мұқибек мырза, заң шығарушы органның өкілі, яғни депутат Мұрат Әбеновке осы мәселені талқылаған екен. Қазір біздің де негізгі назар аударып жауап күтіп отырған түйініміз осы. Осы түйінді назарларыңызға ұсынып отырмыз. 14-ші тармағында осы мәселе айтылған, 17-ші бабында. Соның ақ жағы ескерту беріп қойған. Бұл норма этникалық қазақтарға қолданылмайды деп тұр. Ашық жазылып тұр. 17-ші баптың 14-ші тармағы этникалық қазақтарға қолданылмайды, яғни қазақ тілінен емтихан алынбайды деп тұрғанса, апарып бізден арақтың қып қойған. Заң қайда қалды? Анау заң, мына пилоттық жоба деген бұл министрлердің шығарып отырған уақытша бұйрығы. Көрдіңіз бе? Бұл бір деп қойыңыз. Екінші таңғалып жатқан жері менің халықтың көші-қон туралы заңының қай бап екенін қазір айтам, жазылып тұр. Қандас мәртебесі 1 жылға беріледі деп тұр. 1 жылға. Біздің жаңағы пилоттық жобада не деп тұр? 5 жылға беріледі деп жазып қойған. Сен оны жүзеге асырып егер сондай ниетің болса егер, онда сен көші-қонның туралы заңына өзгеріс енгізіп барып содан атқармайсың ба? Пилоттық жобамен не үшін сен заң күшінде тұрған кезде жаңағы құжатпенен басқарамыз біз мемлекетті? Пилоттық жобамен не үшін басқарамыз? Мен осыған жауап іздеп бүгін заң шығарушы органның өкілі ретінде осыған жауап іздеп келдім мен. Қандастардың екінші адамды айтамыз. Мен осы мәселе бойынша депутаттық сауал көтеруге дайынмын. Мен жақында Алматыдан да бір топ адамдар шығып айтып жатыр. Қандас дегеніміз енді құр бір сөз тіркесі, бір термин ғана емес. Бұл нағыз адам жүрегіне бататын мәселе. Себебі бір жағы мынау ағайын туысқандар араласатын бір-бірімен. Мысалы, қанша адам қазір жоспармен келем деп келемей қалды. Ағайын туысқандар бар. Кейбіреу жаңағы ата-анасы бар, айта бергенде. Отбасы бір-бірімен қосылмай жатыр. Бұл енді пилоттық жоба деп жасағаны, мен де өзім қазір байқап қалғаным, бұл үлкен проблема және тікелей азаматтардың құқығын бұзу мәселесі байқалады. Сол себептен өзім бұл мәселені көтеруге дайынмын. Сонымен қатар жақындарда бір-екі елшілікпен сөйлестім. Елшіліктің адамдарды айтады, мынау Қазақстан елшіліктері бізде қалай өткіземіз ол емтиханды? Мысалы, қазтест айтады, басқа айтады. Мен өз ойымда енді қолдан жасаған қиындық деп соны айтамыз. Мысалы, қазтест деген сайт бар. Бұл басынан бастап қандастарымызға арналмаған сайт. Не қарасаңыздар, барлығы кириллица әріпімен жазылған. Ол мысалы шетелдегі тұратын қазақтар, Моңғолия болсын, Қытай болсын, біздің Қазақстандағы кейбір қазақтардан артық сөйлейді. Өте сауатты, бұрыннан таза қазақ тілі қалған. Мынау кириллица әріптерін түсінбейтін қазақ қалай тапсын?